Selim, selim, selim. Assalamu alaikum. Hayırlı vakit. Kalaysızlar. Bugün gün buna ulttuk kiyim günü kutlu birikeli olsun. Ulttuk kiyimnin gününe oray men ulttuk bir nakıştı kürsetin şapa men şığıp oturmun. Bugün gün tikeli eferde jürgizip jatkan Almas Akın, psixosomatolog praktik, ruhani ustaz, ruhani jañaru ortalıktın prezidenti. Бүгінгі тақырып бізде ақша блоктарын шешу. Деңгей болады. Ақша блоктарын шешу практикасы. Уу, круто. Қазір осы тікелей эфирге кімде ақша мәселесі бар? 8-702-408 нанана деген нөмірге хабарласып, маған ақша мәселесі бойынша сұрағыңызды қойып, талқыға түсіп, шешімін табуыңызға болады. Құдай қаласа. Дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар 5 5 5 5 5 деген санды қоямыз. 5 5 5. Даусым жақсы шығып жатыр ма? 1 мен 10 арасында. Бағалап қойсаңыздар, қалай шығып жатыр даусым? Тамаша. Супер. Бәрекелді. Ал кеттік. Төменде нөмірді көрсетіп қойдым. 8-702-408 нанана деген нөмірге хабарласып, дәл қазір ақша блогына байланысты сұрағыңызды қойып, шешуіңізге болады. Кеттік, бастайық. Бисмилла. Рамазан мүбәрәк болсын бәрімізге, Құдай қаласа. Сәлем, сәлем, сәлем. Біз де қуаныштымыз. Қош келдіңіздер. Қайырлы күн, қайырлы күн. Әмин, берекелі болсын. Адамдар енді кіріп жатқан секілді, өздеріңіздің достарыңызға, 10 достарыңызға осы эфирді жіберіп қойсаңыз, иә, ақшаға байланысты, қаржыға байланысты мәселелер, сұрақтар болса, мүмкін осы эфирден тауып алар, Құдай қаласа. Алғашқы қоңырау келді. Мінекей, менде екінші телефон бар. Көрсетіп қояйын. Міне қоңырау кеп тұр. Ал бисмилла. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қош келдіңіз, сіз эфирдесіз. Иә. Иә, атыңыз кім? Қайдан боласыз? Не тіршілік? Мен атым Малика, Астана қаласынан. Малика Астана? Иә. Аха, Астана қалай? Жақсы. Жылыды ма? Күн жылыды ма? Неше градус болып жатыр? Күн жылыды. -4 градус. Аа, супер. Ал, Наурыз берекесімен құттықтаймын. Рамазан мүбәрәк болсын. Рахмет. Қандай ақшаға байланысты мәселеңіз бар, сұрағыңыз бар? Менде мынандай. Бір суммадан уже 4 жылдан бері көтеріле алмаймын да. Аха, қандай сомадан? Миллион. Ай сайын Оо. сол миллион табам и ары қарай уже көтеріліс жоқ та. Жақсы ғой, миллион тапсаңыз. Иә, жақсы, одан да көтерілгім келеді да. Миллионның қанша бөлігі таза пайда болады?
таза пайда ма? Қолыңызда қалатын қанша ақша бар? 700 мың теңгедей ғой. Қолыңызда қалады иә? Иә, Жақсы, өте 700 мың теңге жақсы. қалады. Ол 700 мың не істейсіз? Оны мен где-то бір 300 мың теңгесін майда шүйде нәрсеге жұмсатам, 400 мың теңгесін қайта жиып кете беремін активтерге. Жақсы, күшті. Енді қанша тапқыңыз келеді? Мен әзір где-то 10 миллион теңге тапқым келеді негізі. 10 миллион? Иә. 10 миллион не істейсіз? 10 миллионды өзім қалағандай өмір сүргім келеді. Қандай өмір қалайсыз? Мен шетелде өмір сүргім келеді. Сол жақтан вилла алып. Шетелде, қай елде? Иә. Қай елде екен білмеймін бірақ. Ресей ма? Ел аралағым Моңғолия келеді ма? дүние жүзін. Қырғызстан ба, Өзбекстан ба? Өзі Өзбекстаннан көшіп келген Үндістан Қазақстанға. ба? Дубайда ма сондай? Дубайда? Иә, білетініміз сол Дубай елі. Бардыңыз ба Дубайға? Жоқ, әлі барған жоқпын. Жаным ау, сіз бармай жатып қалай көшпекші сол жаққа? Не үшін шетелге көшкіңіз келеді? Не үшін шетелде тұрғыңыз келеді? Не болады? Білмеймін, мен үшін сол жақта бір андай свобода, бір күшті өмір сүретін сияқтымын да. Мұнда сіз өзіңізді олай сезінбейатсыз ба? Мұнда жұмыс, жұмыс, тек жұмыс, сондай болып сезінемін. Мен сіз 10 миллион табатын болсаңыз, жұмыссыз жүрем дейсіз ба сонда? Енді бір анандай бір оңай жолмен тапқым келеді да. Не істейсіз қазір? Қалай тауып жатсыз ақша? Әзірге машина арендаға беремін. И квартиралар бар. Арендаға бересіз оларды? Арендаға беремін, иә. Күшті ғой, жақсы ғой. Иә. Жақсы, енді сол 4 жылдан бері сол бір сумада қатып қалдым. Бос уақытта не Әрі істейсіз? қарай уже сол білімімді дамытып, әрі қарай өссем екен деген ойда мен сондай да. Бос уақытта не істейсіз? Әзір кішкентай бөпем бар, сол 1,5 жасар үйдемін. Жаңа айтып қалдыңыз, мен өзімді еркін сезіне алмай жатырмын деп. Иә? Иә. Мүмкін мәселе сода шығар. Ол сіз 10 миллион, 100 миллион тапсаңыз да, ол еркіндік сезім әкеледі деген гарантия жоқ. Керісінше болуы мүмкін. Одан сайын қарбалас болып кетуі мүмкін. Сіздің мақсатыңыз шын мәнінде 10 миллион табу емес, өзіңізді еркін тәуелсіз сезіну болып тұр ғой, солай ма? Мүмкін. Негізі сол сумаға қатысты болып тұрған жоқ қой. Дұрыс па? Иә. Не үшін өзімді еркін сезіне алмаймын қазір? Кейде шаршап қаласың сол жұмыстардан да, мүмкін содан. Жақсы көресіз ба жұмысыңызды? Жоқ, жақсы көрмеймін. Ну вот, в чем причина. Не жақсы көресіз? Ол соңғы жылы не жақсы көретінін ұмытып қалдық. Өзі бастауыш мұғаліммін, сол мұғалімдікті өте қатты жаным сүйеді. Бірақ ана жаңағыдай айлық, жаңағы мемлекеттік жұмысқа барғым жоқ. Ал мұғалімдік несінде бизнес ашуға менде білім жетпей ма деген қорқу ғой. Міндетті түрде балаларды оқу қажет емес қой. Иә. Сіз курсқа қатыстыңыз ба? Менің курстарыма? Жоқ, курсыңызға қатыспадым, но видеоларды көріп сіздің көп көремін. Соның арқасына осы бөпелі болдым.
да күшті мынандай үндемей жүріп бүкіл осындай оқасы. нелеріңізді естіп менде мынандай болды ғой. Жаңағы мен 12 жыл көтермей қойдым, потому что мен балаларымды бағамай қалам ба деген болды да. И сіздің осындай бір неңізді естіп жаңағы блогымды табам ғой, онда мен бала көтерсем мен баға алмай қалам ба деген, сол блог шешілді и 4 айдан кейін мен көтердім. Молодец, құтты болсын. Атын кім деп Иә, қойдыңыздар? Неше жас? Ұл қыз? ол Ну, тем более. Мирас. Иә, Мирас. Керемет. Керемет, бауы берік болсын. рахмет Осы елдің тұтқасын ұстайтын азамат болсын. рахмет. Күшті ғой? Ең бақытты сәттер батыр екен қазір. Иә. Супер. Негізінде егер сіз сол үйретуді ұнататын болсаңыз, онда PSP курсын оқысаңыз болады. Сол Иә, PSP ниетім бар, курсын ниетім меңгеріп бар. алғаннан кейін, иә, адамдарға уже үйрете аласыз да. Әрі адамдарға көмектесуіңізге болады. Ну, қосымша табыс ретінде оны ойнап жүріп 1000 доллар қосымша табуға болады айына. Иә. Сондай ұсыныс бар. Сосын көбірек өзіңізді зерттеу маңызды. Өйткені адам өзін танымағанша өзін сезіне алмайды да. Қиын сезінуі. Өйткені фокус сыртта болады. Сіз өзіңізге үңілдіңіз, сезіндіңіз, балаға байланысты блок таптыңыз и сразу бала көтердіңіз. Дұрыс па? 12 жылдан бері көтере алмаған. Иә. Вот. Яғни ресурс сіздің өзіңізде, ішіңізде, сыртта емес. Бірақ сол іштегі маржандарды, алмаз, иә, байлықтарды ашу үшін адам өзін тану қажет. Өзін тани Иә. бастаған кезде өзін тыңдай бастайды, түсіне бастайды. Сол кезде бойындағы мықты мықты тұстарын қолдана бастайды. Иншалла. Сондықтан бастапқы ретінде 20 күн марафонды ұсынамын. Бүгін басталған. Өз өзіңе психолог бол деген. Бүгінгі лекпен тіркеліп кетсеңіз болады. И сол жерде өзіңізге көп үңілесіз. Өзіңізді тыңдауды үйренесіз. Шынайы бола бастайсыз да өз өзіңізбен. Ары қарай дальше больше уже сізде ішкі компас қосылады да, ішкі меннің компасы қосылады, яғни қай жаққа барғым келеді, нені қалаймын, кім болғым келеді деген сұрақтарды өзіңіз тауып аласыз да, болды енді сізде нақты мақсат пайда болады, соған қарай жүре бересіз иншалла. Иә, осы сіздің несі шығу жолы осындай сіздікі. Мәселе ақшада Демек емес сізде. өзіммен көп жұмыс жасауым керек те, өзім Иә, тыңдауым керек те. мәселе ақшада болып жатқан жоқ вообще. Ол ішкі ресурстар қосылған Иә, кезде ол и так та қосылады. И так та сізде сол өзім ол тыңдай келеді. алмаймын, сол редко редко тыңдаймын да, сол бір өзі момент болған кезде ғана тыңдаймын, ата көбірек тыңдай алмайды екенмін өзімді. Ну вот, көп адам өзін тыңдай алмайды. Иә. Сосын шатасады, қателеседі, тығырыққа тіреледі, сосын мешітке барады. Кешегі ана недегідей, өнер қырандағыдай. Көрдіңіз ба соңғы? Жоқ, көрмедім. Көрсеңіздер болады, ұсынамын. YouTube-қа шықты. Екі полиция бір ұрыны қуалап келе жатады. Сөйтіп ұры мешітке кіріп кетеді. Сонда жаңағы полиция айтады да имамға: ұры осы жаққа жүгіріп келді, оң жақта тупик, мына жақта мешіт, ол тек мешітке ғана кіреді дейді, мешітті көреміз дейді да. Сосын жа имам айтады: негізі адамдар сондай, өзі тығырыққа тірілгенде ғана мешітке келеді дегендей. Сол сияқты адам тығырыққа тірелу шарт емес та, өзгеру үшін, жақсылыққа бет бұру үшін да, немесе өзін тану үшін ондай сәтті күтудің қажеті жоқ. Лучше бүгін бастап кеткен дұрыс.
деп ойлаймын. Мхм. Жақсы. Иә. Малика хан. Рахмет сізге. Астанаға дұғай Иә. сәлем. Кәсібіңіз берекелі болсын. Құдай қаласа. Амин. Иә. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Все, 10 минутта шешілді Алланың қалауымен. Мінекей, кейде адам мүлдем басқа жаққа шауып кетеді да. Осындай жаңағыдай саусақпен бүйтіп көрсетпей ақ қояйын, ұлы ұстаздардың әсерімен дұрыс жолға түсіп кетуі мүмкін да деп қояды дейді әзіл әзіл. Тура жолға салатын Алла біз тек себепкеріміз. Келесі қоңырау, саламатсыз ба? Алло. Қалайсыз? Саламатсыз Сіз эфирдесіз. ба? Қаттырақ сөйлейміз ба? Алло, я не слышу ма? Сіз наушникпен сөйлеп жатырсыз ба? Жоқ, телефон кәдімгі несімен. Жақсы. Иә? Қай жақтан боласыз? Атыңыз кім болады? Неше жастасыз? Немен айналысасыз? Оңтүстік Қазақстаннан, Түркістан облысынан. 27-те. Ем толам 27-те. 27-теміз, Дальше. Бүгінгі тақырып ақша блогын шешу болып тұр ғой, иә? Ақша блог жайлы, иә. Менде проблема қарыз алып қоя беремін. Қарыз алып қоя беремін. Өзім Қанша? жұмыс жасамаймын, үйде. Үйде ата енем бар, балаларым бар. Соларға қарап отырамын. Күйеуім жұмыс жасайды. Бірақ ақша жағынан ақша қалай айтсам болады, ақша бермейді да. Не, бәрі ақшаның өзінің кететін нелері бар. Кредит бар, балалардың садигі, тағы. В общем, орны бар ғой, сол ақшаның кететін орны бар. Кім Бірақ төлейді ол соны біліп қарызды? тұрып. Ау? Қарызды кім төлейді? Қарызды білмеймін, өзінен өзі келеді алдыма. Қайдан келеді? Білмеймін, алдыма үйге қонақтар келіп қалады, сол кезде бір сыйлық ретінде береді, или ата енемнен беріп қалады солай. Жақсы екен. Өзім де таңғаламын кейде. Енді табатын ақша жоқ, табыс жоқ болғаннан кейін не істейміз? Через қарыз арқылы Қарсы. ақша аламыз, табамыз, сосын оны қайттан жабамыз. Иә, Барлығы соны мен де идеальный жүйе. Не ұнамай тұр сізге? соны тоқтатқым келеді, вообще қарыз алғым келмейді вообще. Қарыз алмау үшін да табыс табу қажет. Табыс Табыс. табу қажет, Табыс табу үшін жұмыс жасауым керек. Ну, конечно. Қандай жұмыс Жұмыс жаса жасайсыз? мен негізі мамандығым стоматологта, бірақ олай жаңағы жұмыс жасауға рұқсат бермейді, ата енем қарау керек дегенде ғой. Қарағанда ол кісілер неше жаста? Ауру ма? Мүгедек па? Жоқ, 75, 74, 75 жаста. Жүре алмайды Уж ма? қария кісілер. Апам көзі көрмейді, бір көзі. Былайша бәрі нормально. Ну, сіз постоянно қасында болуыңыз қажет па? Тамақтарын істеп беремін. И все? Жоқ, болды, сол. Сонымен отырмын ғой енді. Ойля, не деген қиын. Не деген қиын. Шынымен қиын негізі. Үйде Жаман отыра қиындатып берсең жібердік қой мынау өмірді. өте қиын. Сіздің сөзіңізге қарасам өмір сүру өте қиын болып кетті ғой. Негізі бірақ андай айтқан оңай ғой, бірақ шынымен 4 қабырғаның ішінде күнде дәптерлеп Ну, конечно, солай тауып ол келе беремін. жоқ нәрсені тауып аламыз ғой біз ол кезде. Бір нәрсе істеу қажет, істеу қажет деп. Сіз өзіңіз не қалайсыз? Не қалайсыз өзіңіз? Мен көп нәрсе қалаймын ғой. Вот именно еш Жоқ, нәрсе. келгім келеді. Көп нәрсе деген ол еш нәрсе. Нақты не қалайсыз? Жұмысқа Нақты байланысты, жұмыс жасауға байланысты.
өзім мамандығыммен жұмыс жасағым келеді. Өзім мамандығымды қатты жақсы көремін. Практика бар ма? Жасай аласыз ба? Практика бар, иә. Бірақ уже 7 жыл болды ғой үйде отырғаныма. Есімнен де шығып қалды. Но енді бір екі рет ассистент болып жұмыс жасап еске түсіріп алуға болады ғой. Болады, болады. Ну все тогда, дерзайте. Стоматологтар өте жақсы ақша табады. Өйткені екінің бірінде мәселе бар. Ол бір, екіншіден не? Сіз қазір жаңағыдай ата енеңізге көмек тесемін деп Алланың берген ресурстарын тұншықтырып жатырмыз да. Тұншықтырып жатырмыз. И ол былайша айтқанда не деуші еді, ол ертең сұралатын дүние негізі. То есть айтайын дегенім, ата енеңізбен келісіп, күйеуіңізбен келісіп, түске дейін болса да, түстен кейін болса да, мынау бойыңыздағы қабілетті дамыту қажет, практика жасау қажет. Неге? Неге? Себебі жақсы стоматологтар жетіспейді бізге. Сапалы жұмыс жасайтын. Сосын уже жаймен-жаймен табысқа шыққан кезде қызметкер алуға болады үйге. Қызметші алуға болады, қызметкер алуға болады сол ата енеңізге қарап отыратын. Мен осы жұмыс туралы қозғадым да, ата енеме айтқаным. Енем айтты ғой, мамам ұйықтап айтты ба, біреудің келіні ата енеңіз қайтыс болғаннан кейін жұмысқа шығыпты деп. Қалай қалай? Біреудің келіні ата енесі қайтыс болғаннан кейін жұмысқа шығыпты деді. И что? Сонда біз өлгеннен кейін істейсің деп тұр ғой жұмысты. И что, енді сіз олардың өлімін тілейсіз бе енді? Құдай сақтасын, олай тілемеймін. Ну вот. Ну вот, наоборот, ол қайта керісінше айтып жатыр менің ойымша. Менің өлімді тілеудің қажеті жоқ, бар да істей бер. Не қалай сонда? В общем, бір менің өмірім как будто бір ата енеме байланып қалған сияқты да. иә, өйткені оның артында менің жасырын пайдам болуы мүмкін. Күйеуім де төркініме жіберіңізші десем апамнан сұра дейді. Сол как будто сол ата енеме менің өмірім байланып қалған сияқты. Ну өйткені оларды мен құдай қылып алдым бір жағынан. Енді оларды құдай қылып алған болуы мүмкін. Мен құдай қылып алдым ба сонда? А? Барлығын солар шешеді. Бәрін олар шешеді деп ше. Бейсаналы түрде ғой. Бейсаналы түрде болуы мүмкін да. Ол кісілерге қарасам мен жаным ашиды да сырттан. Уже ол кісілер қария кісілер ғой. Жүрісіне, несіне қарасам жаным ашиды да. Мәселе оларда емес. Мәселе мен өзімде болып тұр. Өзімде. Мәселе менде болып тұр ма сонда? Иә, мен өзім осы өмірді қалап тұрмын негізі. Бейсаналы түрде. Түсіндіре алдың ба? Үйде отқанды ма? Ну, конечно, конечно. Қаламаймын мен оны. Саналы түрде қаламаймын. А түйсік деңгейінде қалаймын. Енді соны анықтап көрейік. Дайынсыз ба? Не дайын. Молодец. Отырсыз ба, тұрсыз ба? Отырмын. Отырсыз. Окей. Көз жұмамыз. Терең демалып дем шығарамыз. Ішкі жан дүниемізге қоямыз фокусты. Енді қазір өзімізге сұрақ қояйық. Мен қандай сөзбен, әрекетпен, оймен айтасыз ба іштей?
Мен кандай сөзбен, аракетпен, оймен, сезимдермен, эмоциялармен казыргы үйдө отуруу жагдайын тудурдум. Жети жыл бою үйдө отуруу жагдайын тудурдум. Кандай сөзбен, оймен, аракетпен, сезиммен, эмоциямен осу жагдайды тудурдум. Биринчи кандай сезим, ой келди, кандай сезим келди? Мен тұрмысқа шыққан кезде күйеуіме айтқан екенмін ғой. Мен ол кезде ата енеме тұрмайтын едім ғой, қайтып кетті. Сол кезде мен күйеуіме айтқан екенмін, мен ата енеме тұруға дайынмын, ата енеме ешқандай зияны жоқ, солардың разылығын алу. Сол ғой мен ойым, сол бірінші айтқан Молодец, ну сөзім. все. Сол арқылы Өзіміз мен жақсылап договорға қол бастадым иә. қойдық. Дұрыс па? Мен дайынмын олармен бірге тұруға. Олардың ешқандай несі жоқ да, зияны жоқ. До конца жизни я готова жить и не работать. Күшті, керемет, супер. Молодец. Бұл жақсы емес, жаман да емес, жай ғана менің не солай шешім шығардым кезінде. Солай айттым. И сол жүзеге асып жатыр. 7 жыл бойы. Дұрыс па? Енді ары қарай тексеріп көрейік. Осы өзіңізге қайттан қазір менің артымнан қайталап сұрақ қойсаңыз. Осы сөздерім арқылы, осы әрекеттерім арқылы, сол 7 жыл алдындағы сөздерім арқылы, әрекеттерім арқылы, ойларым арқылы мен қандай ниетімді жүзеге асырдым? Мен үшін бұның қандай пайдасы бар? Осы ойдың, сөздің артында мен үшін қандай пайдасы бар? Жақсы келін. Вот, жақсы келін болу. Супер келін болу да. Ай, молодец, молодец. Тем более оңтүстікте ол үлкен титул ғой. Ел жұрттар айтады. Тем более ауылды жерде тұрамыз. Сымсыз интернет Күшті жақсы келін дамығанда. екен. Мен қазір ойлап тұрсам, тұрмысқа шықпай тұр, мен солай дұға еткен екенмін ғой аллаға. Не деп? Менің енеме сүйікті келін, күйеуіме сүйікті жар болсам екен деп. Ну все. Дұға ол сценарий, ол программа. Мойындайсыз ғой? Мойындаймын. Ну вот, міне біздің жасырын пайдамыз шықты, жасырын ниетіміз шықты. Супер келін бол. Дальше тексеріп көрейік. А не үшін мен супер келін болғым келеді? Оның артында қандай пайдам бар? Бар ма оның артында? Жоқ, я? Тамаша, тамаша. Менің ниетім супер келін болу. Сүйікті келін болу. Сүйікті әйел болу. Дұрыс па? Әй, молодец. Енді біз осы ниетімізді үйде отырмай-ақ, үйде төрт қабырғаның ішінде отырмай-ақ, қандай позитивті, оңай, жеңіл, тиімді, маған да қоршаған ортаға да қайырлы, берекелі, пайдалы болатындай жаңа амалмен іске асыруыма болады? Жүрегімізден сұрайық. Түйсігімізден, жан дүниемізден. Жоқ, бірінші күтейік кішкене. Тағы да сұрағыңызды қайталап жіберіңізші, мен қайталайын. Мен
Супер келін болуым үшін, сүйікті келін болуым үшін, сүйікті әйел болуым үшін қандай оңай, жеңіл, тиімді амалмен, позитивті амалмен іске асыра аламын? Сүйікті келін, әйел, жар болу ниетімді қандай оңай, жеңіл, тиімді, позитивті амалмен іске асырамын? Жүрегімізден, түйсігімізден сұраймыз. Жан дүниемізден. Қандай оңай, жеңіл, қолжетімді, тиімді амалмен іске асыруыма болады? Var mı? Seni düştün ki. Бірінші қандай ой келді басында? Білмеймін, бір қуанып жүрмін, как будто бір күліп жүрмін, бірақ неге екенін. Ну вот, это знак. Просто қуанып күліп жүр деген дүние шығар. Еш нәрсеге қарамай, еш нәрсені күтпей, ешкімнен еш нәрсе күтпей, иә? То есть біреудің подтверждениесін күтпей, ойбай, супер келін деп айтқанды күтпей ақ, просто будь собой везде и всегда. Дұрыс па? Қуанып күліп жүре бер и все. Мен қазір мысалы үйін тиын болып жүремін да, потому что мен күйеуімнен внимание күтемін. Ну Күнен вот. енемнен тамағың дәмді болды екен деген сөз күтемін. Ну. Ал ондай нәрсе болмайды да, мен ойымдағыдай әйтеуір бір минус табылады, и сол кезде мен уже біртем тыртиям, қабағым әйтеуір үйін тиын болады. Не болды енді ал? Не болды? Просто өзім қиналып жатырмын, басқа ештеңке емес. Өзімізді өзіміз қинап жүрміз. Садомазохизм деген осы. Қуанып күту керек. жүру, бақытты болу тегін ба, ақылы ма? Тегін ғой. Ну вот, тем более. Не түсіндім? Ештеңке күту керек ешкімнен. Просто заң қалауын күту керек па сонда? Может быть, иә. Қолыңыздан не келеді қазір үйде жүріп? Не нәрсеге қуана аласыз? Не нәрсеге күле аласыз? Сол нәрсені жасау әзірге. Дальше больше ары қарай өзі мүмкіндіктер ашылады. Окей? Молодец. Сіз курстарға қатыстыңыз ба? Менің. Мүлдем қатыспаған. Өй, не істеп жүрсіз? Бірақ сізді YouTube-тан тыңдаймын нелеріңізді. Бірақ жаңа өзім айттым ғой сізге, қарыз алып қоя беремін, қолымда ақша болмайды. Ну вот, мәселе қарызда емес қой. Мәселе қарыз болып тұрған жоқ қой. Мәселе өзіңде болып тұр ма? Мәселе мойындатуда болып тұр ғой. Мен мойындатам супер келін екенімді, сүйікті келін екенімді. Сөйтіп Мен сонымен жүрмін қарасаңыз ғой. сосын күйеуім бір қателік істеп қойса, енді пенде ғой, соған как будто бір қас арысқандай мен қарыз аламын ғой, мен өзіме бір зат ала алмай ризашылығын. Ну да. Мен киім Естественно. аламын, или косметика аламын, әйтеуір бір нәрсе аламын да. Типа өш алу да? Білмеймін, ол мүмкін сондай шығар, бірақ өз олай істеймін деп ойламаймын ғой. Тура маған келген кезде жетпей қалады деймін да, енді мен соны істеймін. Өйткені менің мақсатым орындалмай қалды ғой. Менің мақсатым орындалмай қалды. Менің ойымнан шықпай қалды. Менің жоспарымнан шықпай қалды. Бұл еркек да, бұл күйеу. Ну,
Енді не істейміз? Біріншіден біз жасырын пайдан анықтадық. То, что сіз сүйікті келін, сүйікті әйел болғыңыз келетіні. Бұл жақсы Енді ниет. Бұл жақсы ниет. Бірақ бұны енді өзімді қинау арқылы емес, керісінше күліп жүріп жүзеге асыруға болады да. Күліп жүріп, қуанып жүріп те осыны жүзеге асыра аласыз. Осы ниетіңізді. Түсіндіре алдым ба? И все. Осыны іске асырсаңыз, қолға алсаңыз, ары қарай уже басқа ресурстар ашылады. Басқа жол ашылады. Мүмкіндіктер ашылады. Онда мен сізге 20 күн марафонды ұсынамын. Сол 20 күн марафонда өте күшті техникалар бар, медитациялар бар. Именно өзіңді тыңдауға бағытталған, ішкі түйсікпен жұмыс жасауға бағытталған, жаңа модельдерді, сценарийлерді құрастыруға бағытталған өте жақсы курс. Міне уже биыл 6 жыл болады. Ол курстың Мен осы халыққа жаңалықты мен ала алмадым ғой. көмектесіп келе жатқан. Бірақ YouTube-тан көргем. Неше жыл болды қарап жүргеніңіз YouTube-тан? 4 жыл болды ғой уже сізді. Құдай Яғни ау, Құдай ау, Инстаграмнан Құдай ау. Сіз картип кететін Инстаграмнан отыз болдыңыз жыл ғой? таптым ғой сізді мен. Әу? Картип кететін болдыңыз ғой. Курсқа қатыспай. Срочно, срочно. Қайдан білмеймін, ақша тауып бүгінгі рекке тіркелу қажет. Айтпақшы, сосын сол біздің мынау көзімізді жұмып жаңа сіз айтқан ішкі түйсігімен сөйлессек, сол кезде бірінші ойға не келеді? Сол біздің неміз ба, сонда ішкі түйсігіміздің Иә, айтқандығы иә, сонда. иә, иә, иә. Сол нәрсені тыңдай алмаймыз ғой біз. Сол болып тұр да мәселе. Әлбетте иә, сол ғой. Сол кеп тұрған жауапты қабылдамайды да адам. Анау сыртта Иә біреуді тыңдап жүреді, естіп жүреді. И сосын иә қателеседі, шатасады. Сосын ет асады, ел жұрт шақырып. Кінәлі сезінеді ғой. Кінәсін біраз жуып шайу әзіл үшін да. бола ма? Әзіл ғой, әзіл. Сондықтан қарындас қой енді 27-те болсаңыз. Иә. Мен сізге аға ретінде тілейтінім, бақытты болу ол тегін, қуанып жүру тегін. Бірақ соған сәйкес іште стержен болу қажет, модель болу қажет, сценарий болу қажет. Ал оларды курста үйретемін. Курста асықпай, жаймен үйретемін. Арнайы өзінің практикасы бар оның. Окей? Жақсы, сау болыңыз. Жақсы, рахмет үлкен сізге. Ниетіңізге оңай жеңіл жолмен жетуге тілектеспін. Әмін. Сәттілік. Ай, нан нан ай деген бір өлең бар еді, солай айтқым келеді кейде. Алдында кісі де ақшамен хабарласты, бірақ мәселе ақшада емес. Себеп ақшада емес. Бұл кісі де ақша мәселесімен, қарыз мәселесімен хабарласты, бірақ мәселе қарызда емес болып тұр ғой. Себебі басқа нәрседе болып тұр да. Міне. Сонда себебін өзгертпейінше салдар шешілмейді. Кезекті қоңырау. Саламатсыз ба? Алло. Алло. Саламатсыз. Эфирдесіз. Атыңыз кім? Қайдан боласыз? Атым Жарқынай, Ақтау қаласы. Вау. Ақтау қалай? Жақсы шүкір, жылы. Көктем Наурыз келді, құтты құрсауы жоқ. болсын. Сіздерде қалай? Бір ай бойы тойлайды ғой. Көріс пе? Жыл бойы тойлайды, Аллаға Ойбай, жыл бойы ма? шүкір. Жыл Машалла. бойы көрсетеді. Күшті, күшті, күшті. Ризамын өте. Жарқынай дедіңіз ба атыңыз? Иә, жасмай. Жарқынай. Неше жастасыз? Немен Жасым айналысасыз? отызда. Жасым отызда. Оо, керемет жас. Не қызмет, не кәсіп? Менде кәсіп тұр ғой. Жалпы өзімнің ниша дейді ғой, өзімнің мықты қабілеттерімді мен осы жақында анықтадым да. Коучинг, сондай білім беру, сондай саласы, психология, сондай неге да. Иә.
2019-дан бері негізі біраз білімім бар да, бірақ официально именно психолог деген диплом жоқ та. Бірақ ана менің білімім өзіме сыймай жатыр ма, бірдеңе адамдарға концепция бергім келеді, бірдеңе мені ұстап тұр. Бірақ ақыл сұрап келетін адам да көп, но ана айтып жатқанда мен өзімді почему-то кінәлі сезінемін. Как будто бір синдром самозванца дейді ме, бірдеңе деп айтып жатады ғой, сол сондай бірдеңе ма, дипломы жоқ, сен бір сен психолог емессің деп тұрады да ішінде бірдеңе, сен несіне ақыл айтасың деген сияқты. Иә, дұрыс. Сондай бірдеңе тұрады. Ну ақшаға да концепция алып беретіндер бар, көп кеншіктер келіп осындай болып тұр айтып жіберші деп келетін адамдар бар. Но мен өзім тасымнан бірдеңе ұстап тұрмын мен білмеймін. А сіз негізі қазір немен айналысасыз? Қазір декреттегі анамын. Осының алдында мен смн матлогов болдым, ол чисто случайность деп бір танысым оқып жүрші кейін декреттесің, декреттегі анамын жалпы декреттесің ғой деп бір жақсы танысым, досым сондай бір курсқа қосып жіберіп, сонымен жұмысқа шықтым. Мен аллаға шүкір қандай жұмыс бастасам да менде резко рост кетеді да, мен қызығушылығым басылып қалады. Ол себебі ол менің өзім жақсы көретін нәрсем емес та. Мен енді жақсы көріп нәрсемді таптым, мен бірдеңе ұстап тұрып бастап кетуге, именно бастап кетуге менде бір қорқыныш болып тұр. Хотя сұраныс бар, адамдар келіп жатыр, сұрап жатыр, но мен өзімді ұстап тұрмын. Окей, неге болып тұр түсінбей тұрмын. Шыны не сіздің ниетіңіз, сіздің ниетіңіз сол өзінің тапқан икигайым бойынша жұмыс жасап, қоғамға пайдасын тигізіп, ақшаға қызмет еткім келмейді да, именно маған өзіме рахат сыйлайтын нәрсемен айналысқым келеді. Күшті, өте жақсы, өте жақсы. Бірақ менде бір қорқыныш бар, бір нәрсе іштей жібермей тұрған секілді. Ешқандай мамандықта менде қорқыныш болмаған, именно осыда болып тұр. Сіз тура келдіңіз ғой, тура түстіңіз ғой, адрес бойынша келіп тұрсыз ғой. Дайынсыз ба енді анықтап шешуге, босатуға? Иә. А, молодец, бисмилла. Ар жақта жұртым не болып кетті ол? Кім мен? Менің даусым қайталанып жатыр. Солай қойғаннан кейін шығар. Алдыңғысындай болса жақсы болады. Түсіндім. Алдында қалай сөйлесіп тұрдыңыз, солай сөйлессеңіз. Осылай, иә. Кеттік. Анықтап көрейік, не кедергі болып тұр, не жібермей жатыр мені. Иә. Сіз менің курстарыма қатыстыңыз ба? Жоқ, сіздікіне қатысқан жоқпын. Не істейміз енді деп? Кішкене ақша бірақ келе жатырмын бұйырса. Жай жай қалтама қарап енді декреттегі анамын ғой, тұрақты табысым ондай қатты жоқ. Тем более ана кім айтады ғой, Стив Джобс па или Уоррен Баффет па, сенде ақша болмаса ақша көп жаққа жүр. Иә, сондай бір нәрсесі бар. Бір нәрсесі бар, есіме шығып тұр, кейін есіме түссе айтамын. Жақсы, онда көз жұмайық, еркін отырайық, отырсақ терең мұрынмен демаламыз, ауызбен жай шығарамыз. Терең демаламыз, дем шығарамыз. Жақсы, енді қазір сұрап көрейік өзімізден, жан дүниемізден, ішкі түйсігімізден. Жаңа қорқыныш сезімі дедіңіз ғой. Иә? Иә. Сол сезім қай жерде сезіледі, қай жерде тұр? Мойнымнан төмен жақта кеудемде бір түрлі, кеудем қысылады, жылмайды сол так. Мойын, кеуде, кеуде қысылады. Иә, сол жерде тұрамын. Окей, не нәрсеге ұқсайды ол қорқыныш? А? Не нәрсеге ұқсайды? Не нәрсеге ұқсайды? Ауру жағынан бәле қалай? Иә, ауыр ма, жеңіл ма, үлкен ба, кішкентай ма, тас па, бетон ба? Қазір
Кокорзина сияқты. Кокорзина мен бүтіп байлап ұстап тартып тұрған сияқты. Там кеудемді, алқымды да. Артқа тартып тұрған сияқты мен қатты. Күшті. Мықты резина сияқты. Резина сияқты, жақсы. Көрейік ол, нағы бүйтіп ұстап тұрған. Кеттік, өзімізден сұраймыз. Менің артымнан іштей қайталасаңыз. Мен осы қорқыныш сезімі арқылы өзімді алға жүруден, осы кәсіпті бастаудан ұстауымның артында қандай ниетім бар? Қандай ниетпен мен өзімді қорқынышпен, басқа да сезімдермен осы кәсіпті, қызметті толыққанды бастауға кедергі жасап тұрмын? Қандай ниетпен, қандай менің жасырын пайдам бар осылай өзімді ұстап тұруымның артында? Сен ешкімге еркін шығып кетесің деген жауап келіп тұр. Қалай? Сен ешкімге еркін шығып кетесің деген деп тұр. Сіз ешкімге еркін шығып кетем? Иә, сен ешкімге. Өлі, не деген? Қатты мықты болып кетесің деген мағын сонда бірдеңе болып тұр. Қатты мықты болып кетесіз. Иә, сондай. Жақсы емес пе қайта? Мықты маман болған. Өз ісінің мастері болған. Мен түсініп тұрмын, оның жақсы екенін, ол не нәрсе ұстап тұрғанын сол түсінбейтін. Жақсы өсуден, мықты болудан жаңа білмеймін. Сіз ешкім еркін шығып кетесіз деген. Вот, құтырып кетемін болып тұр ғой сол. Құтырмау үшін мен бастамай тұрмын ғой, дұрыс па? Иә. Жақсы, окей, оның артындағы ниетті сұрап көрейік. Оның артында қандай ниетім тұр? Сіз ешкім құтырып кетпеуіңнің артында. Оның артында қандай пайдам бар? Жақсы әйел бола алмай қаласың. Вот, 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 жақсы әйел бола алмай қалам. Жақсы әйел, жақсы ана бола алмай қаласың. Жақсы әйел, жақсы ана бола алмай қалам. Неше балам бар? Екі балам бар. Екі балам бар, вот. Жақсы. Өзім мен өзім сол жұмыс істеп көп кетесің деп тұр ғой. Жұмыс істеп көп кетемін. Күшті, күшті, күшті. Ары қарай сұрап көрейік. А оның артында қандай ниетім бар? Қандай жасырын пайдам бар? Не үшін мен солай болғым келмейді? Сол жақсы әйел, жақсы ана бола алмай қалсаң, өмірдің мәні жоқ деп тұр. Өмірдің мәні болмай қалады, иә? Сол болып алған сияқты міне. Мінекей, өмірімнің мәні болмай қалады. Дұрыс, тек сол әйел ана болу. Күшті. Дальше сұрап көрейік. А оның артында қандай ниетім бар? Қандай пайдам бар? Значит, менің ниетім не болып тұр? Жақсы әйел, жақсы ана болу ма? Иә. Өмірінің мәні бар. Өмірінің мәні бар. Жақсы ана, жақсы әйел болу. Дұрыс па? Иә. Супер. Супер. Ниет жақсы. Ниетте мәселе жоқ. Ниет ол оригинал, ол саф. Ол күшті нәрсе ниет. Бірақ бұл ниетті мен негативті сценариймен жүзеге асырып жатырмын да. Өзімді тұсаулап та. Иә. Негізінде ол нәрсені позитивті сценариймен де жүзеге асыруға болады. Дұрыс па? Оңай жеңіл жолмен де жүзеге асыруға болады. Иә? Жоқ, маған картина келіп жатыр, что мен мықты, жақсы әйел, жақсы ана болсам, өзім бақытсыз сияқтымын ба, сондай келіп жатыр. Иә. Өзім бақытсыз боламын. Соларға служить етемін, өзім бақытсыз боламын да. Ну вот, ол менің сценарийім болды осы күнге дейінгі. Мен басқа әйелдерге қызмет, мен өзім бақытсыз болсам да басқаларға қызмет етемін. Немесе басқалар қызмет ету арқылы мен өзім бақытсыз боламын.
Өйткені бала шағама қарамаймын, күйеуіме мән бермеймін, иә үйді ұмытамын дегендей болып тұр ғой енді. Сондай сценарий иә тұр ғой тек менде. өзім бақытты болып сөйтіп жүремін деп болды, ешкімнің шаруам болмайды, Иә, сондай болып негізінде тұр. ол миллионнан бір сценарий ғой, дұрыс па? иә Иә, миллионнан бір сценарий, ол солай болу шарт емес қой. Иә? Өте жақсы. Енді соны өзгертуге дайынсыз ба? Жаңа. Иә, дайын. Прям уже жаңа резина жүйе жатқан сияқты, жаймен Ну, конечно, конечно. жеңілдеп кішкене, Иә. прям проблеманың сутіне барғансың. Аллаға Иә, шүкір. дайын. Уже жіберіп Құлап жатыр. шығар. Енді түгелмен жібергенін іске асырып көрейік. Қазір өзіңізден сұрап көрсеңіз, жүрегіңізден, түйсігіңізден, жан дүниеңізден. Мен осы ниетімді, өмірінің мәні бар, бақытты ана, бақытты әйел болу ниетімді қандай оңай, жеңіл, тиімді, позитивті амалмен іске асырсам болады? Қандай оңай, жеңіл, тиімді, позитивті амалмен іске асырсам болады? Бірінші қандай ой келді, сол жауап. Маған әрекет істе шап деп тұр, прям андай скоростьпен жүгір дейді өзімнің мақсатыма. Күшті. Бұл сіз үшін оңай, жеңіл ма? Жасай аласыз ба? Иә, жеңіл сияқты. Әлде бұдан иә да жеңілін сұраймыз ба? бұдан да жеңіл керек пе? Иә, керек сияқты, бұдан да жеңіл. Бұдан да жеңілін сұрап көрейік. Онда айтайық, ішкі түйсігімізге, жүрегімізге, жан дүниемізге. Маған бұдан да жеңіл, оңай, оңтайлы, позитивті амал құрастырып беруіңді қалаймын. Ниетімді іске асыратын, жүзеге асыратын, бұдан да оңай, жеңіл, позитивті амал құрастыруыңды қалаймын. Андай не партия деп тұр, қиналма деп тұр. Аллах барлығын қатты сенің алдында жасап қойды, успокойся деп тұр, сондай сезім келіп тұр. Қалай? Сабыр сақта деген, қазір түсіндіре алмай тұрмын. Саспа деген сияқты, уайымдама деген сияқты сезім келіп тұр да. Өзі как пазл сияқты, бүйтіп бүйтіп өзі келеді алдыма деп тұр. А, келе жатыр. Алла Тағала уже Келе жатыр. дайындап қойды. Дайын тұр дейді. Иә, прям менің алдымда үлкен бір не тұр, прям жол сияқты ма, туннель сияқты, жарық па, все бәрі дайын деп тұр. Не беспокойся дейді, уайымдама дейді. Будь собой, спокоен, да? Сәл қалды деп тұр, еще сәл қалды дейді. Кішкене қалды. Сабыр сақта. Иә? Аха. Не істеймін енді сол сабырлықта, не істеймін? Нақты қандай амал жасасам болады? Қалай сол көркем сабыр Аброл. сақтаймын? Тағы сұрайын ба? Иә? Құлшылық жаса деп тұр. Құлшылық жаса. Қандай? Қандай құлшылық Құран жасаймын? оқу, Құран оқу, Аллаһқа сәжде қылу, Күшті, күшті, ештеңені күшті. уайымдамау, намаз оқу да, ештеңені уайымдамау. Намаз оқисыз ба негізі? Жоқ, оқымаймын. Оқи аласыз ба? Бірақ жалпы иә, жолдасым оқиды көп жатқан қаламда. Намазды не үшін оқитынын білесіз ба? А? Намазды не үшін оқитынын білесіз ба? Кім үшін, не үшін? Аллаһтың разылығы үшін. Мен ұсынамын бірінші зерттеп көруді. Үш Намаз ай, ма? иә, 6 ай, кемі 6 ай зерттеу. Түсінікпен келу, иә. Аха, ғылыммен, біліммен бастау. Мен өзім 1 жыл зерттегем. Содан кейін бастадым. Бір жыл. Аха. Соны айтам, кемінде 6 ай зерттеген дұрыс деп. Намазды бастау Маған өте сезім оңай. келіп тұрды. Бірақ оны не үшін, кім Иә. үшін оқып жатқанын білмесе адам Иә, мәні болмай әдет қалады. болып кетеді ғой. Иә, әдет болып кетеді. Иә. Маған да сезім келіп тұрды. Сол құлшылығымды жаса, намазымды оқы,
ештеңе уайымдама, анам барлығы оңай нәрсе деп тұр. Оның барлығы оңай келетін, оңай берілетін нәрсе. Сен мына құлшылығыңа акцент қой дейді. Ну все, болды. Қабылдаймыз ба? Сондай. Осы жол оңайлау ма? Иә, жеңілді, жеңілдеп қалдым. Жеңіл сияқты. Қабылдаймыз ба осыны? Ол. Жауапкершілікпен. Ну, тағы бірдеңе келіп тұр. Көп тезірек, көбірек ақша тапқым келеді деп тұр. Тоже бірдеңе келіп жатыр сондай. Тезірек, көбірек ақша тапқым келеді. Ана, келе жатқанда сенбей тұрмын ба бірдеңе болып тұр. Сондай бірдеңе болып тұр иә. Ол қашан келеді деген сияқты ма? Немене? Сенімсіздік. Сол жаңағы мысалы сәл қалды күте тұр деп тұр ғой енді жаңағы менің жолымда. Сол қашан келеді деген бір сенімсіздік болып тұр. Оны бір ала біледі, оның қашан келетінін. Может ертең келеді, может келесі апта келеді. Вопрос в том, что сіз оған дайынсыз ба? Сіз оған дайынсыз ба? Сіз оған дайынсыз ба? Мәселе сонда да. Сұрақ сонда. Өзім тапқым келетін ақшаны есептеймін ба? Жоқ, қабылдауға дайынсыз ба? Қабылдауға ма? Иә. Оған опять же дайын емес екенмін. Негізі Алла Тағала адам бірінші дайындайды. Бір деңгейге шығару үшін сізді дайындайды, мені дайындайды. Ол дайындықтан өтпесем, мен сын қалуым мүмкінмін. Төмен қарай түсіп кетуім Оказа дайын мүмкінмін. емес екенмін. Қорқынышым шығып жатыр. Ну вот, сондықтан мен дайындалуым қажет. Мысалы, сіз адамдармен жұмыс жасағым келеді дейсіз да? Сіздің жалпы қатысып көрдіңіз бе сондай курстарға? Адамдармен жұмыс жасауды үйрететін. Коучингтерге ма? Иә, өте көп қатысқан. Өзім де көп білім алғанмын. Именно адамдармен жұмыс жасауға үйретеді. Мысалы, мына клиент келіп тұр алдыңға, одан бірінші анамды жинайсың, содан кейін мынаны істейсің деп ешқандай ондай курсқа қатыспағанмын. Диагностика жасайсың. Ну вот, Мен сондай нәрсе болу қажет бізге, хотя бы фундамент ретінде. сондай бірдеңе Әйтпесе оқуым керек иә. біз алдымызға не бір түрлі адамдар келуі мүмкін да? иә Не бір түрлі жаңағыдай багаждармен. И сол кезде ол ашылған кезде біз соны білмей қалсақ қалай өңдеуді. И өзімізге де оған да зиян тиіп кетуі мүмкін. Сол менде бір қорқыныш сол болып тұр иә шығып жатыр. Ну ол үшін Екінші қорқыныш мен өмірім қазіргі өмірімнен 180 градусқа өзгеріп кетуі мүмкін и қай жаққа өзгеретінім белгісіз деген бір қорқыныш бар менде. авторсыз ғой. Авторы сіз, оны қалай, қандай сценарийді құрастырасыз, құрастырғыңыз келеді, сол бойынша өзгереді, иншалла. Енді мен сізге ұсынамын PSP курсын. Осы PSP курсында біз үйретеміз, қалай клиентпен жұмыс жасау қажет, қалай оңай жеңіл оның мәселесін шешуге болады, сұрақтарын шешуге болады. Сол жерде уже кәсіби тұрғыда меңгеріп алуға болады. 3 айдың ішінде. Ал курсыңыз қанша? Жекеме жазсаңыз, жіберемін сізге. Осы инстаграмнан. Қазір как раз скидка болып тұр. Мен сонда ол жаңа неге дайын емес болып тұрмын ғой өзім сонда әлі. иә Сізде бағыт бар, бірақ қалай оған жетемін, қандай жолмен жетемін, қандай инструменттерді қолданамын, сол жетіспей тұр. Сол жетіспей тұр, дұрыс айтасыз. Сіз өзіңізбен жұмыс жасағансыз, менің ойымша. Және плюс минус уже адамдарға да көмектесе алатыныңызға көзіңіз жетті. Енді сізге инструменттер керек, адамдармен жұмыс жасайтын. Дұрыс айтасыз. Соған как раз сондай жағдай біздің болған. Менде жақында PSP курсымыз бар. Бір клиент келді. Мен ойлағаннан да ауыр травмаларым келді да, мен кішкене қобалжып қалдым да. Ауыр екен ғой деген сияқты. Шамамның келгенінше ғана көмектесіп не қылдым, бірақ жақсы көмектестім. Сол маңыз жақ, сіз айтқан момент менің өмірімде болды да. Дұрыс инструмент жоқ, иә дұрыс айтасыз. Қандай адамдармен жұмыс жасауға болады, қандай адамдармен жұмыс жасауға болмайды. Ондай да бар ондай да мысалы. бар иә
Сондай Бұйырса, еске нюанстарды онда инстаграмға. ескеру қажет болады. А мен бөл саламын. Мен 2008-ден бері адамдармен жұмыс жасап келем. Сонда неше жыл Иә, болды уже? бұрын мен қатты түсінбейтін едім сіздің неңізді, көп 16 қарамаймын жыл да. болды. Қазір енді өте көп психологтардан не алдым, өзім қаншама терапия жасадым, уже түйсікпен как жақсы байланыс орнаттым да. Уже қазір мен үшін сіз бір айтқаны уже түсініп отырмын да барлығын. Ну вот, круто, тем более сіз тез меңгеріп кетесіз деп ойлаймын. Дайын болып Иә, тұрсыз. бұйырса. Бұйырса, иә. Супер, Рахмет. күтеміз сізді. Рахмет, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Әй, бәрекелді, бәрекелді. Аллаға шүкір, тұпай-тұпай, біздің оқырмандар уже более-менее прокачанный оқырмандар да. Рахмет, берекелі болсын. Бағасын айтсаңыз, ненің бағасын айтайын? Ненің бағасын айтайын? Қай курстың бағасын айтайын? Бізде үш курс бар. Біріншісі 20 күн марафон. Бұл өзіңді зерттейтін, танитын курс. Өзіңді терең тануға, ішкі түйсікпен байланысты нығайтуға, негативті сценарийлерді анықтап өңдеуге, позитивті сценарий ауыстыруға көмектесетін курс. Одан кейін мен баймын деген курс бар. 20 марафон бүгін басталды айтпақшы. Бүгін тіркеліп кетуге болады. Бүгін ертең. Екінші курсымыз бар. Бұл мен баймын деп аталады. Бұл 2 ай болады. Мен баймын. Бұл жерде ақша блоктарымен жұмыс жасауға болады. Ақша ресурстарын қосуға болады. Байлық ресурстарын қосуға болады. Ішкі рухани материалдық ресурстарды қосуға болады. Құдай қаласа. Бұл 25-ші Наурызда басталады. Өйткені 21-не не екен? 21, 22, 23, 24-ті, 25-і не ғой? Мереке ғой, мейрам. Сондықтан 25-тен бастаймыз. Қазірден бастап броин қоюға болады. 20 күн марафон 4 ай болады. Ол 160 мың теңге, айына 40 мың теңгеден төлеуге болады. Ал мен баймын курсы 2 ай болады. 140 мың теңге. Айына 70 мыңнан төлеуге болады. Сабақ күнде электрондық поштаға жіберіледі. Ол сізде қалады. 3 күн сабақ, 1 күн демалыс. 3 күн сабақ, 1 күн демалыс болады. Сосын PSP курсы бар. Бұл жаңа қабілетті, жаңа мамандықты меңгеретін курс. 3 ай болады бұл. Бұл жерде енді алдыңғы екеуі өзімен жұмыс жасауға бағытталған болса, PSP-да, психосоматолог практик курсында, біз өзімізбен бірге өзгемен жұмыс жасауды үйренеміз. Өзгелердің мәселелерін оңай жеңіл шешуді үйренеміз. Денсаулық бойынша, қарым-қатынас бойынша және ақша бойынша мәселелерді оңай жеңіл шешуді үйренеміз. Ол PSP курсы. Оның бағасы өзгеріп отырады. Негізгі екі тариф бар ол жерде. Pro және VIP. VIP тариф 2 миллион теңге тұрады. Pro тариф 1 миллион теңге тұрады. То есть өзіндік құны сондай. Бірақ қазір 30-шы, қателеспесем, 28-ші ма? 28-ші наурызға дейін қазір оның бағасы Pro тарифі қанша болып тұр? Қазір мен көре салайыншы. Pro тарифі
649 болып тұр. 649 болып тұр. 28-ші наурызға дейін. То есть почти 40% жеңілдікпен тұр ғой. Почти 40% жеңілдікпен тұр. Ал VIP, VIP 2,5 миллион екен, мен қателесіппін. VIP 2,5 миллион тұрады екен. Қазір ол 1,5 миллион. 1,6. 1,6 миллион болып тұр. Енді айырмашылықтарын білу үшін, толық ақпарат білу үшін нөмір көрсетіп қойдым. 8-707-670-81-40. Осы нөмірге хабарласып білсеңіздер болады. Қазір бұрын қойып қойсаңыздар, қалған сумасын төлей берсеңіздер болады. Курс басталғанға дейін. Проны бұрындау үшін 30 мың, VIP-ті бұрындау үшін 50 мың теңге төлеу керек. Бізде рассрочка бар, 12 айға бөліп төлеу. Кейде 24 ай шығады енді Каспиден. Жусан банктен айтпақшы төлеуге болады. Ода да 24 рассрочка бар, қателеспесем. Бұл жерден табыс табатын курс, қосымша табыс табатын курс, бұл PSP курсы. Сондықтан бұның бағасы жоғары болып тұр. Менің есебім бойынша бұл мамандықпен, психосоматолог практик мамандығымен бір айда 1000 доллардан бастап табыс табуға болады. Мысалы, күніне 10.000 теңгеден 3 адам қабылдаса, 30.000 теңге. 10 күнде 300.000 теңге. 20 күнде 600.000 теңге. Бір айда 20 күн жасаса, 600.000 теңге тұр қалтада. Ол адам бір жылда, ол әжептер өсіп қалады, ол уже 10.000-нан емес 20.000-нан қабылдайтын болады. Сонда бір айда ол 1.200.000 табатындай болады. Сосын біраз уақыттан кейін оны 30.000-ға көтереді, 40.000-ға көтереді бір жеке қабылдауын. Қазір мысалы шәкірттер бар, бір жеке қабылдау 50.000 теңге, 100.000 теңге. Басында оларда 10.000 теңге, 5.000 теңге болған. Қазір кәдімгідей дамыған, кейбіреуі уже курс өткізіп жатыр, кейбіреуі тренингтер өткізіп жатыр. Аллаға шүкір. Біреулері уже ракты емдеп жатыр. Мінекей, біреулерге үлкен-үлкен ауруларға көмектесіп жатыр да. Үлкен-үлкен қарызы бар адамдарға көмектесіп жатыр. Мінекей, бұл мамандықты меңгеріп алса, бұл өмір бойы қажет болады. Өмір бойы сіздің наныңыз болады. Вот, PSP-ның плюсі сондай. Ал жоқ, пока мен оған дайын емеспін десеңіз, онда 20 күн марафоннан бастаған дұрыс, бүгін басталды ол. Әлі тіркеу жүріп жатыр, бүгінгі топқа тіркеліп кетуге болады. Ойым тек қана ақша мәселемді шешемін, қаржы мәселемді шешемін, рухани бай боламын десеңіз, онда 25-сінен басталатын мен баймын. Мен баймын өте жақсы, өте жақсы. Так, TikTok-та не айтып жатыр мұнда? Мені қосыңызшы дейді. Қоса алмаймын сізді, өйткені маған екінші телефонға хабарласады адамдар. Неше адам хабарласты уже? 4 адам хабарласты ма? 3 адам хабарласты ма? Бір эфирде максимум 3 адам ғана қабылдаймын. Неге сонша қымбат айлықта жоқ қой дейді? То есть сіздің ойыңыз, менің ойымша, курс қымбат, оған жететін айлық жоқ деп жатсыз ғой. Түсіндім. Енді PSP-ға айтқан шығарсыз қымбат деп. Біреудің доходын есептеп, ставкасы күшті екен дейді. Кімнің доходын айтып жатсыз? Енді шәкірттер ғой, менің шәкірттерім ғой. Олар өздері айтады ғой. Мен біреуге біліммен бөлістім деп, не соншама откуда такие шиши? Вау! Не деген сөздер мына жерде? Айжан, мені қосыңызша. Мені женский ауруы мазалап қоймады, көп қансырап жатырмын дейді. Бүгін тақырып ол ауру жайлы емес. Бүгінгі тақырып ақша блоктары болды. Сондықтан алдағы уақытта денсаулыққа байланысты болады ғой бізде эфирлер. Сол кезде иншалла қосамыз. Окей? Немесе YouTube-та менде женский ауруға байланысты видеом бар. Алмас Ақын
жыныс аурулары десеңіз шығады. Алмас ақын жыныс аурулары десеңіз, мен пәленше жыл алдым оны салып қойған. Әйелдердің жыныс аурулары, еркектердің жыныс аурулары, мынау бастан бастап, анау аяқтың ұшына дейінгі барлық органдардың психосоматикасын видеоға түсіріп салып қойған. YouTube'dan Алмас Ақын деп терсеңіздер, мен шығамын. 134 мың подписчигі бар. Қазір 135 болып қалды ғой деймін. Қателеспесем. Қазір көре салайыншы. Жүз отыз төрт мың. Қазір біз 134 мың подписчик бар. Менің суретім тұр. Медитациялар бар. Күшті-күшті медитациялар, соны көрсеңіздер болады, тыңдасаңыздар болады. Жарқын лайф дейді. А, жаңа сіз ғой хабарласқан, иә? Ақша блог мені қосыңызшы. Таппай жүрім әлі дейді ма? Не дейді жаным? Ау. Қандай нөмір екінші дейді. Сертификат беріле ме? Беріледі. Барлық курстарда біз сертификат береміз. Мен баймын да, 120 күн марафонда, ПСП курсында. ПСП курсында плюс куәлік береміз. Плюс төс белгі береміз. Иә, мен күшті болып қалдым дейді. Супер. Қызым әлі тұрмысқа шықпаған, онкология болып қалыпты, не жасап болады. Дереу-дереу біздің шәкірттерге хабарлассын. Маған жекеме жазсаңыз, мен несін берем, тізімін берем. Онкологияның бастапқы уақытында емдеу өте жеңіл оңай болады. Өте жеңіл оңай болады. Тез қайтады сосын, тез қайтады. Аллаға шүкір, даже кейбір шәкірттер 3-ші, 4-ші стадиядағы адамдармен жұмыс жасап, нәтижесін көріп жатыр. Бірақ әрине ол ұзақ процесс алады. Ал басында келсе, тез болады. Саламатсыз ба, ораза қабыл болсын. Сіздің YouTube-тан тегін сабағыңызды тыңдап, біраз өзгердім. Рахмет сізге. Алла разы болсын. Амин, амин. TikTok'a жаңадан істеме кіріп жүрсіз бе? Иә, жаңадан бастадым. Дәурен мырза, иә? Дәурен мырза. Дәурен мырза тоже біздің шәкірттердің бірі. Ашылып, қазір тамада болып кетті, қателеспесем, иә? Мамандық педагог болса, ПСП қаншалықты жүреді? Психолог, психотерапевт емес адамдарға. Болады, болады. Педагогтарға бізде 5% жеңілдік бар. Педагогтарға, коуч, тренер, психологтарға, көпбалалы аналарға, зейнеткерлерге 5% скидка береміз. Қазір и так та скидкамен тұр, плюс оған үстінен тағы 5% скидка береміз. Жеңілдік. Сабағыңыз қымбат емес. Иә, дұрыс айтасыз. Қымбат емес. Өте, өте, өте тиімді баға. Өте тиімді баға. Мұндай практикалық курстарда мұндай бағадан осындай, мысалы, осындай практика беретін, осындай қызмет көрсететін, осындай нәтижеге қол жеткізетін курстар мұндай бағамен таппайсыз. Мен баймын 140 мың теңге. Бұлар өзгермейді бұл бағалар. 2 ай болады, айына 70. Шымкентте жеке оқытатын шәкірттеріңіз бар ма? Мен баймын курсын өтетін. Чалма, мен баймын курсын, автор менмін ғой, қалай өтеді олар? 20 марафонның мен баймын, ПСП, ЖОО, бұлардың авторы мен болсам қалай олар өтеді?
алла берекесін берсін, тиктоктап көп подписчик болсын. Амин, амин, амин. Құдай қаласа. Мені қосыңызшы дейді, мына жерде қалай қосамын мен? Тиктокта білмеймін қалай қосатынымды. Сіздер білесіздер ме қалай адамды қосатын? Әзірге қосылмай жаңадан кіріп жүрсіз дейді. А бәсе. Мысалы инстаграмда қосуға болады адамды. Иә, маған мысалы запрос жібереді. Неде 3 адам запрос жіберіпті. Мен мысалы оларды қоса аламын. А TikTok-та қалай қосатынын мен білмейді екенмін. Супер. Жақсы осымен бітіреміз бүгінгі сабағымызды. Сізге де бізге де қайырлы берекелі қылсын, иә. Аудио нұсқасын Telegram kanalıma salamın. Jüktep alıp kölükte ne avtobusta tıңдап жүрсеңіздер болады. Құлақ қаппен. Видео нұсқасын YouTube-қа салып қоям. Алмас ақын. Сол жақтан көрсеңіздер болады, Құдай қаласа. Иә? PSP онлайн ба? Иә, онлайн болады. Барлық курстар менде онлайн. Сондықтан да бізде қазір 18 мемлекеттен шәкіртіміз бар. Қазақстанды қосқан кезде Қазақстанның барлық қалаларынан шәкірттеріміз бар, ірі-ірі қалалардан. Плюс-минус уже 12 мың шәкіртке жетті. 2008-ден бері рухани жаңару орталығы ретінде жұмыс жасап келеміз. Вот. 2018-ден бері, 18-ден бері. Жақсы сау болыңыздар. Қайырлы уақыт. Аригато.